130'dan астам түрлі ұлттың ынтымағы жарасқан Қазақстандағы айтулы датада ел азаматтары бір-біріне ерекше ілтипат көрсетуде. Оның ішінде өзге этнос өкілдерінің құттықтауы да бар. Айта кетсек, олардың барлығы бүгінде отанымыздың мүддесін қорғап, қазақ қоғамының ажырамас бөлшегіне айналған азаматтар. Кейбірі тіпті ана тілімізді ғана емес, дініміз бен ділімізді үйреніп, дәстүрді дәріптеп жүр. Тақырыпты әріптесім Оразай Нұртай жалғастырады. Бүгінгі мереке Анастасия Ульченко үшін ерекше күндердің бірі. Қазірде қазақ тілін үйретіп, насихаттап жүрген ол бала күннен ұлтымыздың мәдениетіне жақын екенін айтады. Оған үйдегі тәрбиемен өскен орта әсер етті дейді. Анастасияның өзі Алматы облысының тумасы, украиндер отбасында дүниеге келген. Ата-анасы елге сонау кеңес үкіметі тұсында қоныс аударған екен. Сол кезден бастап, қазақ халқымен бірге біраз нәрселерді бастан өткізді. Қазіргі таңда менің алғысым ретінде осы қазақ тілін насихаттау және туған жерме кішкене болса да үлесімді қосып рахметімді білдіргенім осы деп ойлаймын. Еліміздегі өзге этнос өкілдері бүгінгі қоғамда басқа ұлттарға мен бөлу бар деген жансақ пікір дейді. Барлығы да көршімен тату біріне дос, біріне туыс екенін айтты. Біз мемлекетте басқа ұлт өкілдеріне ешқандай қысым жасалмайды. Бәріміз, мысалы, Қазақстанда 130-дан астам ұлт өкілі тұрса да, бәріміз бір шаңырақтың астында тату-тәтті болып өмір сүріп жатырмыз. Алғыс айту күні елімізде 2016 жылдан бар. Бастапқыда ол Қазақстанға жер аударылған түрлі этностардың қиын қыстауда сыртқа теппей бауырына басқан халқымызға ілтипатын білдіретін мереке ретінде аталған. Кейін жалпыға ортақ айтулы датаға айналды. Оразай Нұртайұлы, Әлішер Ерғалиұлы, Алматы телеарнасы.